бірге орыс филологиясы, білім беру бағдарламасы филология саласындағы магистранттарды даярлауға арналған. Білім беру бағдарламасының мақсаты – қазіргі заманғы ақпараттық технологияларда пайдалана отырып, дербес ғылыми зерттеу, ғылыми-педагогикалық ұйымдастыру басқару қызметінің дағдарларын меңгерген, іргелі теориялық әдіснамалық базасы бар, филология ғылымы негізінде жан-жақты білімді, халықаралық нарықта сұранысқа ие құзыретті мамандар дайындау. Білім беру бағдарламасының тұжырымдамасы. Білім беру бағдарламасы білім беру үрдісін, іске асырудың мақсаттарын, нәтижелерін, мазмұнын, шарттары мен технологияларын осы бағыт бойынша магистрдің дайындық сапасын бағалауды реттейді және білім беру технологиясына сәйкес оқыту сапасын қамтамасыз ететін материалдарды қамтиды. Берілетін дәреже. Филология орыс филологиясы білім беру бағдарламасы бойынша лингвистикалық магистр дәрежесі беріледі. Маманның лауазымдар тізімі: ғылыми қызметкер, оқытушы, редактор, әдеби кеңесші, сарапшы және зерттеуші. Кәсіби қызмет нысандары: білім беру ұйымдарының барлық типтері мен түрлері, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары, жоғары оқу орындары, ғылыми зерттеу институттары, білім беру саласындағы өкілетті және жергілікті атқарушы органдар.